жұмыс күндері. Жәбірленушінің анасы баласын дұрыс емдемегендіктен амнезия болып деп арыз жазды. Қызметке деген адалдық. Сіздің ойыңызша біз сол жерде атақ дәрежені ойлап тұрды дейсіз бе? Араларыңыздағы бір дәрігер өз беделіне сеніп соқыр тәуекеліне барды. Беймәлім кедергілермен. Сонда мен бар, екеуіміз үшін кешірім сұрайын. Заң алдындағы жауапкершілікке әкеледі. Жол апаты кезінде шын мәнінде не болды? Бірақ ақиқат біреу ғана. Хаттама бойынша оған тыйым салынған. Осқа сөйлеп тұр, әлесе қырақтына шынмен де айырылған. Жанталас телехикаясы ұлттық арнада.